Қазақстан стратегиялық серіктестік орнататын елдердің қатарына Албания қосылды. Бүгін бұл елдің президенті Астанаға ресми сапармен келіп, мемлекеттік деңгейде мәміле жасалды. Енді екі ел сауда экономикалық, көлік-логистикалық, инвестициялық және гуманитарлық бағыттарда байланысты бұрынғыдан да нығайта түседі. Әріптесім Нысаналы ығыл тарқатады. Астана аспаны бірнеше күн түнеріп тұрған, бүгін шайдай ашылды. Сәті түсті ме әлде сәйкестік пе, әйтеуір құрметті қонақ келгенде күнде жылынды. Албания президенті Астанаға Қасым Жомарт Тоқаевтың шақыртуымен алғаш рет келіп отыр. Ресми сапар, соған сай салтанатты қарсы алу рәсімі өтті. Бір көрген біліс демекші, алдымен Байрам Бегайға қазақ тарапы таныстырылды. Сөйтіп кезекпен Қасым Жомарт Тоқаев та қонақтармен қол алысты. Мемлекеттер басшылары талқылайтын мәселе көп, мәмілеге келіп межелерді белгілеу керек. Олар алдымен шағын құрамда келіссөз жүргізді. Бір сағатқа жуық сұхбаттасты. Біз екі тараптың мүддесіне сай келетін көптеген салада өзара тиімді ынтымақтастықты дамытуға мүмкіндік мол деп санаймыз. Екі аптадан соң елдеріміз арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 30 жыл толады. Сіздің сапарыңыздың осы айтулы датамен тұспа-тұс келуінің символдық мәні бар. Өзіңіз айтқандай, бұл сапар дипломатиялық байланыстарымыздың 30 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Бұл біздің саяси қарым-қатынасымыздың жоғарғы деңгейде екенін көрсетеді. Енді экономикалық ынтымақты одан әрі нығайту үшін жаңа мүмкіндіктер тауып, бірлесе жұмыс істеуіміз керек. Екеуара әңгімеден кейін кеңейтілген құрамда келіссөз өтті. Бұл кездесу өзара тиімді ынтымақтастықты нығайтып, нақты нәтижеге қол жеткізетін шешуші сәт деді президент. Өйткені бұрын барыс келісі орнамаған. Өкінішке орай Албаниядан 211 адам келсе турист, біздің үш жылдың арасында біздің отанымыздан 3 адам турист барып сол жаққа. Сондықтан осы жұмысты пысықтау, енді басқа жол қою керек. Ширататын шаруа көп, тек туризмге қызықтыру емес, арадағы сауданы да қыздыру керек. Қазіргі таңда ешқандай тауар айналымы жоқ. Албанияда ауыл шаруашылығы дамыған, өздерін қамтып отыр. Егер олардан сұраныс болса, бидай және дақыл жөнелтуге әзірміз. Мемлекет басшысы әріптесін Астанаға шақыруының мәні де осы. Сан салада байланыс орнатып, бағдарды айқындап алу. Қазақстан мен Албанияны ортақ дүниелер байланыстырады. Біздің елдерімізде көптеген ұлт пен дін өкілдері мекен етеді. Сонымен қатар екі ел халқының да басым көпшілігі мұсылмандар. Біріккен ұлттар Еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық пен Ислам ынтымақтастығы секілді ірі халықаралық ұйымдар аясындағы ынтымақтастығымыз бен байланыстарымызды нығайтуға жет. Албания Еуроодаққа қосылуға ниетті. Қасым Жомарт Тоқаев мұны қолдайды. Еуроодақ мүшесі ретінде көруге бейіл екенін жеткізді. Себебі ол ұйым біздің ірі сауда серіктесіміз және арадағы стратегиямызда айқын. Біздің алғашқы кездесуіміз екі ел арасында сындарлы диалог басталғанын көрсетеді. Албания мен Қазақстанның қарым-қатынасын кеңейтуді, ынтымақ пен гуманитарлық байланыстарды нығайту жөніндегі ортақ мақсаттағы іс-әрекетіміз жалғасады деп үміттенемін. Сондай-ақ экономикалық ынтымақтастықты нығайту үшін әлеуетіміз мол. Тау-кен, энергетика, ауыл шаруашылығы, туризм және инфрақұрылымдық даму салаларындағы өзара байланысымызды нығайтқымыз келеді. Тараптар танысудың басы тату әрі табысты қатынаспен тамырлана түсетініне сенімді. Себебі Албания Балқан түбегіндегі маңызды серіктес. Яғни араласпаса ағайын жат демекші Қасым Жомарт Тоқаев Астана мен Тирана арасында тікелей әуе рейсін ашу қажеттігінде айтты. Елеулі нәтижеге қол жеткізу үшін елші де жіберіп қойған. Нысаналы ығыл, Әнуар Әбілда, Төлеген Бейсенбаев, Жібек жолы. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі келіссөздерден кейін екі ел президенттері бірлескен мәлімдеме жасады. Биыл Қазақстан мен Албания арасындағы дипломатиялық байланыс орнағанына 30 жыл. Соған орай екі жақ саяси экономикалық қатынасты нығайтуға келісті. Сондай-ақ инвестициялық саясаттың ашық, анық, тұрақты әрі жоспарлы болуын құптады. Визалық талаптардан босату мәселесі де сөз болды.
Осындай мәмледен кейін Бейрам Бегай Қазақстан президенті іс басқармасы медициналық орталығына барды. Іргелі аурухананың жұмысымен танысты. Мекеме ең соңғы медициналық технологиялармен жабдықталған. Оның ішінде магниттік резонанстық және компьютерлік томография, ультрадыбыстық зерттеу және басқа да заманауи диагностикалық қондырғыларды көрді. Албания президенті медициналық байланыстарды бекітіп, тәжірибе алмасуға бейіл екендігін білдірді. Өйткені мәртебелі мейманның негізгі мамандығы дәрігер, медицина ғылымдарының докторы екен. Была организована 25 лет назад. Біздің аурухананың 25 жылдық тарихы бар. Көпсалалы медициналық мекеме, өзінің емханасы, 400 орындық стационарлы ауруханасы және үлкен диагностикалық блогы бар. Аурухана базасында геномдық диагностика зертханасы және чекап бөлімшесі табысты жұмыс істейді. Радиофарм препараттарды синтездейтін ядролық медициналық орталығымыз бар. Хабарымызды жалғастырамыз. Алматы, Жамбыл, Қызылорда мен Түркістан облыстарындағы 1,5 мың ауыл жылдам интернет желісіне қосылады. Бұл шамамен 200 мың үй немесе 1 миллион тұрғынның қажетін қамтиды деген сөз. Үкіметтің кезекті кеңесінде осы және өңірлерде көлік байланысын жақсарту, логистикалық қызметтер мен сауда-саттықты дамыту жайы талқыланды. Қарағанда Жезқазған автожолын жаңарту жайы да сөз болды. Кеңесте сондай-ақ темір жолдарды жаңғырту, жаңа жолаушылар вагондары мен электровоздарды сатып алу мәселелері де қаралды. Қазақстан мен Түркия арасында кедеңді кедергілер кемейді. Ол үшін тараптар тиісті ақпараттармен алмасып отырады. Бүгін Сенат депутаттары осыған мүмкіндік беретін келісімді бекітті. Енді алдағы 6 ай ішінде екі жақты ақпарат алмасудың техникалық тетіктері реттеледі. Пилоттық жобаны іске асыруға тағы жарты жыл уақыт кетеді. Ал жүк әкелу 12 бекет арқылы жүргізіледі екен. Оның ішінде бірі теңізбен, екеуі темір жолмен және қалғандары автокөлік арқылы жеткізіледі. Техникалық шарттардың ішінде тәртіп жүргізетін жаңағы стандарттың ішінде біреу мысалы қауіпсіздіктің жаңағы құпия заттарды қамтамасыз ету мәселесі. Екінші мәселе жаңағы өтетін тауарлардың тізімі. Үшінші мәселесі айқындалатын жауапты лауазым адамдары және белгілен тауарлардың халық стандартқа сәйкестіргеннен кейін олар жеңілдетілген түрмен жаңа жасыл коридорын өтетін болады. Дақпұртқа сенбеңіздер. Премьер-министрдің бірінші орынбасары ArcelorMittal Теміртау компаниясының төңірегіндегі түрлі алып қашпа әңгімеге түсінік берді. Роман Скляр апатпен аты шыққан кәсіпорынның Ресейдің Северсталь компаниясына өтуі мүмкін деген ақпаратты жоққа шығарды. Бірақ жаңа инвестор іздестіріліп жатқанын да жасырмады. Себебі ArcelorMittal Теміртаудың қожайындары қондырғыларды жөндеу және инвестиция бойынша міндеттерін дұрыс орындамай отыр. Оның үстіне соңғы кездері кәсіпорында адам шығыны да жиілеп кетті. Мәселен, бүгіннің өзінде осы кәсіпорынға қарасты өркен кен орында 39 жастағы бір жұмысшы мерт болды. Естественно, не могут нас не беспокоить, поэтому. Оның бәрі бізді алаңдатпай қоймайды, сондықтан өндірісті дамытуға ақша құйып, тиімді жұмыс істей алатын өзге инвесторларды тарту бағытында жұмыс жүргізіліп жатыр. Оның ішінде еңбек қауіпсіздігі негізгі басым бағыт. Қазір қай елдің инвесторлары келуі мүмкін екенін айта алмаймын, әлі ерте. Қыс қырасында Роман Скляр биылғы қыста халық тонбау тиіс деп санайды. Себебі өткен жылдармен салыстырғанда қомақты қаржы қаралып, ескірген қондырғылар жаңартылып жатыр. Мысалы, Екібастұздағы 10 қазандыққа күрделі жөндеу жүргізілуде. Оның бесеуі энергетикалық, қалған бесеуі су қыздыру қондырғысы. Құрал сайман жабдық бәрі жеткілікті. 500-дей адам жұмылдырылды. Былайша айтсақ, жаңа станцияда ғып шығарамыз. Басқа жылу және электр желілеріне де инвестиция орнына тариф бағдарламасы аясында қаржы бөлінді. Қазақ ауылдарының 60%-на газ кірді. Бұл дегеніміз 11 миллион 600 мың тұрғын көгілдір отын жағып отыр деген сөз. Айта кетейін, Қазақстан газ қоры жағынан әлемде 19-шы, яғни ТМД аумағында 4-ші орында тұр. Тұтыну көлемі де жыл сайын 7-10%-ға артып келеді. Сондықтан 2030 жылға қарай өндірісті арттыру жоспарланған. Ол үшін жаңа жобалар іске қосылып, газды қайта өңдеуге басымдық беріледі. Себебі 9 миллиондай тұрғын әлі де көмір жағып отыр. Мұнаймен газ ел қазынасының қазан толтырып отырған негізгі пайда көзіміз. Сондықтан тек шикізат сатып сарылмай, оны терең өңдеуге көшуіміз керек. Жолдаудың осы тұсын әріптесім Гүлжазира Ғали қызы экономист Сәбит Рыспаевпен талқылаған еді. Ендеше қымбатты көрермен бірге назар салайық.
Сәбит Нұрханұлы, студиямызға қош келдіңіз. Кез келген экономикалық реформаға ол ұзақ уақыты талап етеді. Осы жолдауында президент 3 жылдық межені көрсетті және 3 жылдық жоспар түзуді ұсынды. Оның ішінде өңдеу өнеркәсібі тез бейімделіп, тез іске кірісу керек дегенді айтты. Ал біздің кәсіпкерлер бұған дайын ба? Үкімет қандай шұғыл шараларды қолға алу керек? Кешір, кәсіпкерлер мен дайын деп ойлаймын, бірақ кәсіпкерлерге жағдай жасалса, ол енді бейімделуге болады. Бірақ дәл қазіргі уақытта біздегі проблеманың бірі ұлттық банктің базалық пайыздық ставкасының жоғары болып отырғандығы. Енді ол ұлттық банктің пайыздық ставкасы жоғары болғанда кәсіпкерлерге берілетін кредиттің де пайызы жоғары. Енді қазір 22 сондай кәсіпкерлердің өзіне беріледі. Кәсіпкер бір жылда 30%-мен жапса, табыспен ол өте жақсы көрсеткіш. А бірақ ол жақта риск, сен 30%-мен жабуы мүмкін, 10%-мен жабуы мүмкін, сен банкрот болуы мүмкін. Енді соның бәрін есептей келе, біріншіден кәсіпкерлерге сол төмен пайызбен кредит берілу керек деп ойлаймын. Бір білмеймін енді, бір 7-8%-ден аспау керек ол. Бірақ біздегі мынандай инфляцияның қарқынымен ондай пайызбен берілу де мүмкін емес. Енді соның бір жолын қарастырылатын шығар. Еліміз бай, жеріміз кең деп кеудемізді кереміз, бірақ туризм саласын түлет алмай жатырмыз. Ебіміз жоқ па, икеміз жоқ па, түгі жоқ елдер осы туризммен ақ маңдайы шылқып отыр ғой. Бізде не кедергі? Бұл сала мен өзіме қызық енді. Мен енді жылда бір 2-3 елге барып қараймын осы туризмге байланысты. Жалпы мен ойлаймын, біздің халықтың өзінің икемі бұл туризмге келмейтін секілді. Біз көшпелі халық болғанымыз, біраз дөрекілеуіміз. Туризм деген менталитетіміз бөлекті, ол туризм деген қызмет, келген адамдарға қызмет жасау. Ол мысалы үшін кез келген елге барсаң, бағана Түркияға бар, Египетке бар, Грузияға бар. Бұлар Өзбекстанға барғанның өзінде бұлар отырықшы халық. Отырықшы халық солар келген адамдарға қызмет жасап жатыр. Ол туризм деген тек қана қымбат гостиница, болмаса анау дайвинг, серфинг нәрсе емес, ол келген адамдардың, әрбір келген адамның көңілін тауып, келесі жылы сол елге келгісі келтіру, болмаса соның жарнама жасау, е, мынандай елге барын, осында жақсы нәрселер бар екен деп, адам екінші рет қайта келу керек та. А біздің менталитетімізде бұл, білмеймін, бізге келмейтін секілді, оның үстіне біздің табиғаттың өзі, мысалы үшін, шомылу маусымы біздің оңтүстікте, Шымкентте, ары кетсе бір екі ай. На Алакөлдегі Балқашта бір жарым ай ары кетсе. Енді кез келген кәсіпкер, бағанағы туризмді мен айналысатын кәсіпкердің басты мақсаты пайда табу. Ол бір жарым айға қымбат қонақ үй, жақсы қызметкерлер ұстап тұра алмайды оған енді. Шетелде қалай, бағанағы Түркия болсын, басқа елдерде болсын, ол жерде шомылу маусымының өзі кемінде 8 ай, 9 ай, 10 айға дейін барады. Ондай жерлерде оңайырақ. Енді табиғаттың өзі оларға біраз бейімделіп тұр. Кез келген мәселені алсақ, оның бір ұшы мемлекеттік сатып алу жүйесіне барып тіреледі. Кез келген шикілік, кекілжін болсын, салынып бітпей қалған мерзімінен қалып қойған құрылыс болсын, сапасы сатып алған зат болсын. Жалпы осы жүйеге, тендерге қатысты не істесек болады? Тендерге қатысты біріншіден біздегі Қазақстандағы бүкіл тендерлердің шатаспасам 80% бір көзден өтеді. Ол әділетсіздік, ол қалай бір көзден өтеді. Бір көзден өтетін болған кезде ол жерде басқа кәсіпкерлер кіре алмайды, баға ойнай алмайды. Яғни бұл жерде жемқорлықтың өзі ұшы көрініп тұрды, бір көзден өту деген. Осыны тоқтату керек меніңше. Одан кейін барып көп қалған 20%-дің өзінде әр адам кәсіпкер кіргісі келеді, бірақ ол жердің өзінде қитұрқы әрекеттер көп. Мысалы үшін уақытын өте азғып көрсетіп қояды, оған мысалы үшін өздері белгілі бір алдын ала біледі, қайбір заттың өтетінің. Соған қарай өздері Қытайдан әкеп қояды, басқа жерден әкеп қояды, тауарын дайындап қояды да, уақытын 10 күн, 2 апта деп белгілей салады. Енді ондай мезгілде ешқандай кәсіпкер, басқа адамдар кіре алмайды ондай уақытқа. Бағанағы қысқа мерзімдік болғаннан кейін барып 2 апта дейді, өздерінен тауар дайын тұр, оны шығарып қояды да, кез келген бағамен алып кете береді. Яғни бұл жерде бағамен ұтылу, қитұрқы іс әрекеттер көп бұл жерде, ашықтыққа өтуіміз керек. Сәбит Нұрханұлы, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге, тұшымды пікір айтқаныңызға көп рахмет. Рахмет.
Хабарымызды жалғастырамыз. Аймақтарды дамыту президент жолдауындағы басты бағыттардың бірі. Үкімет пен әкімдіктерге өңірлердегі отандық өнім шығаратын кәсіпорындарда жан-жақты қолдап, олардың мүддесін қорғау жүктелген. Ал елімізде өз күштермен харекет қып жатқан кәсіп иелерде аз емес. Сондай шағын кәсіп нысандарының бірі Жезқазғанның іргесінде орналасқан шағын кірпіш зауыты. Өндірістің ашылуы ауылдағы ағайынға сүйінші жаңалық болды. Жергілікті 60 тұрғын екі қолға бір күрек тапты. Зауыт жаңа технологиямен жабдықталған, сағатына 6000 қыш кірпіш шығарады. Мына кірпіштің ерекшелігі бұл руда араласы балшықтан жасалады. Төзімділігі де сапасы да жоғары. Мамандар алдағы 10 жылдықта Ұлта өңірінде құрылыс қарқын алатыны анық дейді. Демек, мына менің қолымдағы отандық өнімге сұраныс еселеп артады. Қазір бұл кірпіштер өңірге сырттан жеткізіліп жатыр. Кәсіпорын инвестордың қаражатына салынған мұндағы жұмыс жартылай автоматтандырылған жоба құны 500 миллион теңге. Жылына 20 миллион кірпіш өндіре алады. Келер жылы сыртқы нарыққа шығуды көздеп отыр. Келер жылы байқаласа жабық производственный корпустар саламыз. Жазы қысы жұмыс істейтін. Ол уақытта тәулігіне 100 мың қышқа дейін шығарамыз. Осы ауылдың тұрғындарын шақырып отырып жұмысқа келесі жылы 150 адамға шейін қамтамасыз етеміз. Жұмыс ауыр емес, автомат түрде барлығы. Ауыл жастары үшін мүмкіншілік, жақсы мүмкіншілік. Яғни жұмыс істеймін деген адамға. Зауыт болашақта құрылыс материалдарының түрлерін көбейтуді көздеп отыр. Осылайша ішкі нарықты қамтып, импортқа тәуелділікті жоймақ ниетте. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау. Президенттік жастар кадр резервіне үміткерлерді қабылдау басталды. 2019 жылы іріктеу бойынша резервке 300 адам алынса, 2021 жылы 50 ғана үміткер іріктелген. Биыл тағы үздік 50 кандидат қабылданады. Айта кетейік, резервке алынған 350 жастың 75% тұрақты әртүрлі лауазым бойынша жұмысқа орналасып үлгерген. Резервке іріктеу 6 кезеңнен тұрады. Үміткер алғашқы кезеңдерде онлайн түрде тестілеуден өтсе, соңғы кезеңде Елордаға арнайы келіп, ассесмент орталықтың сарапшыларымен пікір алмасады. Барлық сынақтан сүрінбей өткен кандидат резервте 3 жыл тұрады. Уникалдығы мүмкіндігі дегенде, әрқайсысы өздерін көрсеткен екен, резервке қол жеткізген екен, алынған екен. Кез келген лауазымдарға, жоғары лауазымдарға, маманнан бола тұрып, тіпті басшы болып кететін жағдайға конкурссыз тағайындалады. Мінекей, резервке түскен азаматтармен өзің сәйкес жұмыс жүргізеді. Келесі жылдан бастап ұлттық қордан балалардың шотына түсетін қаражат доллармен есептеледі. Алайда әзірге ай сайын қанша ақша аударылатыны белгісіз. Қаржы министрлігі қазір балалардың саны мен жалпы шығынды есептеп жатыр. Есепшот жаңа туған сәбиден 18 жасқа дейінгі балаларға автомат түрде ашылады. Яғни ол үшін ата-анаға банктерге барып сабылудың қажеті жоқ. 18 жасқа толғаннан кейін жиналған сома бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына аударылады. Ол қолға берілмейді, тек қана білім алуына немесе тұрғын үй жағдайын жақсартуға ұсынылады. Бұл жерде егер де жоғарғы оқу орнының немесе тұрғын үй жағдайын жақсарту бойынша қандай да бір компанияның екінші деңгейлі банкте есепшоты болса, біз жерде қатысушы екінші деңгейлі банктерді шектемейміз. Бұндай мақсатта қаражат берілген жағдайда ол қаражатты алған үшін ешқандай да салық ұсталынбайды. Қазіргі кезде біз салық кодексіне өзгерістерді әзірледік. Бұл бойынша бұл қандай да бір салық ұстаудан азаматтар босатылады. Бұдан бөлек 5 жастан асқан балаларға арналған келешек атты бірыңғай ерікті жинақтау жүйесі құрылады. Бұл бағдарламада мемлекеттен берілетін бастапқы білім беру капиталы бар. Жыл сайынғы сыйақы және инвестициялық табыста қарастырылады. Осы жинақ пен ұлттық қор балаларға жобасының қаражат қосылғанда жас ұрпақтың сапалы білім алуына мүмкіндік туады. Мұндай міндетті президент биылғы жолдауында жүктеген еді. Түркістан облысы Сарыағаш ауданында 5 жасар қызды айуандықпен өлтірген қылмыскер енді өмір бойы абақтыда отырады. Әрі қаныпезерге химиялық кастрация жасалады. Сондай қыздың отбасына 100 миллион теңге моральдық айыппұл төлейді. Сот қылмыскерге осындай үкім кесті. Естеріңізге сала кетейін, бұл оқиға 14 шілдеде Сарыағаш ауданының Жібек жол ауылында болған. 5 жастағы қызды ауласына алдап кіргізген көршісі зорлап, кейін айуандықпен өлтірген. Қылмыскер жазасын қатаң режимдегі мекемеде өтейтін болды. Қазақстан Республикасы қылмыс кодексінің 99 бабы 3-бөлігімен, 121 бабы 4-бөлігімен кінәлі деп танылсын.
Оған қылмыс кодексі 99-3 бөлім педагогик лауазымдар және кәмелеттік болмағандар мен жұмыс істеуге байланысты лауазымдар атқару құқығынан 10 жыл мерзімге айыра отырып өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Қылмыс кодексінің 121-4 бөлімімен педагогикалық лауазымдарды және кәмелетке толмаған жұмыс істеуге байланысты лауазымдарды атқару құқығынан өмір бойы айыра отырып өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жолдарда өлім жетім азаймай отыр. Биыл 8 айдың өзінде 8000-нан астам жол апат тіркелген. Содан 1500-ға жуық адам опат болған. Ал 10000-нан астам жолаушы әртүрлі жарақат алып мертіккен екен. Оның ішінде балалар да бар. 2000-нан астам жол көлік апатынан 200-де жас өспірім қыршын кетті. 2300-ден астам бала түрлі дене жарақатын алған. Жол апатының негізгі себебі жүргізушілердің жауапсыздығы, дейді ішкі істер органдарының өкілдері. Айтуларынша, қазақстандықтар жол ережелерін елеп ескере бермейді. Көлікпен келе жатқанда сақтандыру белбеуін тағасыз ба? Жол көлік апаты болса қалса, мұның қаншалықты пайдасы бар? Қазақгаз компаниясы Қарағандыдағы жұмыскерлеріне стоп ДТП акциясын ұйымдастырды. Арнайы келген тренажермен жүргізушілер жол апаты кезінде апаттан соққының күшін сезінді. Тілшіміз айтып береді. Тайтолеу Анаев 25 жылдық өтілі бар тәжірибесі жүргізуші. Женгіл көлікпен бастап, жүк көлігімен автобусқа дейін тізгіндеген. Талай жол көлік оқиғасының куәсі болдым. Сақтандыру белбеуі әрдайым тағулы болу керек дейді. Ремен безопасности деген соны тағып, жолда жүргенде өте қауіпті екен. Ремен сондықтан тағыңыздар аварияда. Мынау сондай удар көрсетеді, сондай удардың несін. Керек нәрсе екен, отырмағандарыңыз болса осындайда отырып, мынандайды көрген дұрыс екен. Тренажер арқылы сағатына 10-12 километр жылдамдықпен келе жатқан транспорттың соғылған жағдайдағы соққы күшін сезін аласыз. Бүгін шараның мақсаты Қазақтрансгаз өнімдерінің Қарағанды өңірлік филиалы жүргізушілеріне сақтану белбеуінің қаншалықты маңызды екенін көрсету. Екі күндік шараға 70 жұмысшы қатысады. Біз қызметкерлерге жол көлік оқиғалар кезінде жарақаттануды болдырмау мақсатында қауіпсіздік белдігін пайдалануды маңыздылығын үнемі түсіндіреміз. Біз үшін ең басты құндылық адамның өмірі болып табылады. Семинар практикалық және теориялық түрде өтеді. Жиналғандарға қауіпсіздік ережелері туралы айтылды. Ал тренажерге отырамын деушілер медициналық тексеруден өтті. Қазтрансгаз өнімдер компаниясының негізгі қызметі магистралдық құбырлардың газ тарату объектілеріне сервистік қызмет көрсету, көліктердің дала жолдарымен жүруіне тура келеді. Қазақгаз компаниясының көліктегі қауіпсіздікке көңіл бөлуде осыдан. Аслан Иса, Жібек жолы, Қарағанды. Хабарымызды жалғастырамыз. Экологиялық мәселеге келгенде, экологиялық мәдениет деген ұғым қатар жүреді. Ал қоршаған ортаны қорғау үшін халықтың осы саладағы сауатын арттыру маңызды. Осындай бастамалардың аясында елордамызда бірінші жылдан бері талай игістер атқарылып жатыр. Таза әлем деп аталатын жоба биыл тың серпін алып жаңа маусымға кіріскен екен. Сюжет көрейік. Елорда студенттер үшін бүгінгі таң ерекше атты. Өйткені Астананың экология үшін алаңдайтындар бір алаңда бас қосып, үлкен қадамға аяқ басты. Таза әлем деген тамаша аталған жоба қатысушылары сенбірге ұйымдастырып, жыл соңына дейін егістермен айналыспақ ниетте. Таза әлем жобасы бұл қаламыздағы тазалық, яғни жазғы маусым, қысқы маусым болып екіге бөлінеді. Жазғы маусымда біз қаламыздағы жаңа каналдар, қоқыс осылай сайбақтар болсын, көше бойларын бой тазалау. Одан бөлек қысқы уақытта жалғыз басты қарт кісілердің немесе көп балалы жалғыз басты аналардың ауласын қардан тазарту. Оның өзі үлкен кішкене болса үлкен септігін тигізеді деген ойдамыз. Тырма ұстап хабар қылыған қыз жігіттер бірден іске кірісті. Көңілді жүріп көп сындырды. Бір-біріне сеп, бір атаның балаларындай. Мұндай бастамаларға 3 жылдан бері үзбей қатысып келе жатқан Айбарыс бұл жолы да шет қалмапты. Ең бірінші орында Қазақстан экологиясы. Ол бірінші өзімізден басталады, басқа елден емес, өзімізден. Осындай іс-шаралардың арқасында көптеген таныс дос табамыз. Астана ластану деңгейі жоғары қалалардың қатарына жатады. Түйткілді мәселелердің бірі қоқыс алаңдарын заңсыз орналастыру мен абаттандыру жұмыстарының жеткіліксіздігі. Осы үлкен проблемаға үлес қосқысы келетін топтың алдағы 90-ға дейін құрған жүйелі жоспарлары бар. Ал бүгінше олар айналдырған 1-2 сағаттың ішінде айналаны айнадай етіп тазалады. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы.
Аурая астық жинауға кедері келтіріп жатыр. Жауын шашының есірінен солтүстіктегі диқандар жұмыстарын уақытша тоқтатуға мәжбір болған. Ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаровтың айтуынша астықтың 27% жиналған. Өнімді жаңбырға ұрындырмай, шашпай, төкпей жинап алушы жаңа министр келе сала арнайы комиссия құрғанын да айтты. Целом на сегодняшний день мы убрали 27%. Бүгінге дейін астықтың 27% жинап үлгердік. Ал жауын шашын осымен екінші аптаға созылды. Үш негізгі өңірде жұмыс тоқтап тұр. Мен комиссия құрдым. Олар Қостанай облысына барып кездесу өткізеді. Аудандарды аралайды. Содан кейін ғана болжам айта аламыз. Ал сыр диқандары қауынның жаңа сортын өсіре бастады. Жергілікті ғалымдар бағбандармен бірлесіп түрлі сұрыптар деккен. Егер бақша өнімі жақсы жеміс берсе, ол ішкі нарыққа жөнелтіледі екен. Ауыл шаруашылығы саласында жаңа сұрыпты дәнді дақылдарды түрлендіріп, егу керектігін президент биылға жолдауында да айтқан еді. Егін жайдағы еңбек туралы әріптесім Елжас Әбілда айтып береді. Қараултөбедегі алқапқа жергілікті ғалымдар биыл қауынның 10 түрін еккен. Оның көбі шетелдік сұрыптар. Сыр топырағына егілген израильдік және голландиялық сорттың өнімділігі өте жоғары. Ал жергілікті әміренің салмағы 15 келіге дейін тартады. Салмақтың шамадан тыс артуы жердің құнарымен бірге күтімінің күшті болуынан. Бұл Қызылорданың местный әміресі. Бұны шытырлақ дейді. Бұл ұзаққа шыдамайды. Бірақ Қызылорданың халқы жақсы көреді бұл әміре сондай. Көрдіңіз бе міне? Пышақ кестің өзі міне жарылып кетіп отыр. Жауын шашындағана тынығатын шаруа Хасен Кененбай үшін жиын терімнің әр күні маңызды. Алқаптағы 1 гектар ғауының 95% әміре болса, қалғаны сынақтан өтіп жатқан жаңа сорттар. Диқан 3 гектардан астам алқапқа қияр мен қызанақты өсіріп отыр. Негізі жылда осындай 2 гектар 3 гектарға помидор егеміз. Мынаны біз жылда егеміз, бірақ жеуге ғана егеміз әміре сортын. Жалпы ірі мына әміре. Базарға өтімді осы сорт бар ғой. Бұның бір жаман жері бар. Жаңағы жаңбыр жауса не қыса, сол жаңбырға тиіп тұрған жері бұның бұзылып кетеді. Гибридтер, будандар өздерін жақсы көрсетіп жатыр. Қазір биылғы сынақтан өткен Дампера деген сорты өте шыдамды, төзімді, жаңа тасымалдауға да төзімді, дәмділік қасиеттері жоғары және өнімділігі басқаларына қарағанда жоғары. Келешекте біз осы, егер де гибрид сұрайтындар болса, мысалға шаруаларға, соған біз осы нені ұсынатын боламыз. Бұл алқа Бабырай Жақайып атындағы Қазақ күріш шаруашылығы ғылыми зерттеу институтына тиесілі. Сондықтан әр сортты сұрыптап, таңдау ғалымдардың кеңесімен шешіледі. Болашақта өнімділігі жоғары дақылдарды жергілікті шаруаларға кеңінен таратуда жоспарда бар. Елжас Әбділда, Жасұлан Бақытбек, Жібек жолы, Қызылорда облысынан. Құрметті көрермен, дәл осы сәттерде футболдан Қазақстан ұлттық құрамасы финдермен ойнап жатыр. Астана аренада ине шаншар орын жоқ. Стадионның іші түгел көк тумен көмкерілген. Осы ойынның билеттері тамыз айында түгелімен сатылып кеткен екен. Бұл біздің құраманың 2024 жылы өтетін Еуропа чемпионатына іріктеу кезеңдеріндегі 5-ші ойыны. Ал бүгінгі ойында жеңген команда өз тобында жеке дара көш бастайды. Әзірге бірінші тайм аяқталды. Оның қорытындысы бойынша есеп 0-0. Әрине, біз жерлестерімізге жеңіс тілейміз. Құрметті көрермен, бүгінге осы. Әрі қарай Ғазиз Әбішевпен фокус внимание бағдарламасын тамашалаңыздар. Ал мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.